14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи роббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахби ажмаин. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Бүгінгі жұма уағызының тақырыбы тіл мәселесі. Яғни тілімізге, сөзімізге, айтар әңгімемізге, нәрсемізге сақ болу. Тілімізді өзіміз ерекше қадағалап қолдану турасында болмақ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің қасиетті хадисінде «Мән кәна юъмину биллахи вал яумил ахир фалияқул хайр ау лиясмут». Кімде-кім Аллаға және қиямет күніне сенген болса, жақсы сөз сөйлесін, немесе үндемесін дейді. Яғни Алла тағаладан қорыққан, қаймыққан, Алла тағаланың ашуынан, азабынан аулақ болғысы келген кісі, және қияметтің қаймында, ақырет күнінде әрбір сөйлеген сөзіне жауап беретіндігін білген кісі жақсы сөз сөйлесін дейді. Яғни жақсы сөз жарым ырыс. Адам баласы жақсы сөз арқылы бауырын қуандыра алады. Оның қайғысын сейілте алады. Оған жігер сыйлай алады. Сондықтан да бабаларымыз жақсы сөз жарым ырыс деген. Ал енді сол тілмен, сол сөзбен бауырын ренжіте алады, кейіте алады, оны өзіне дұшпан қылып, тіпті оны өмір бойы ренжітуі мүмкін. Сондықтан да мұсылман баласы әр уақытта жақсылықтың жаршысы, жақсылық айту керек, жақсы нәрселерді үгіттеу керек. Ал енді оған шамасы жетпесе, оған қарым қабілеті жетпейтін болса, мұсылман баласы үндемеу қажет. Өйткені Алла тағаланың біздердің әрбір іс-әрекетімізді жазуға міндеттелген періштелері біздің әрбір аузымыздан шыққан сөзді, әрбір әңгімені, әрбір айтылған істерді, сөздерді міндетті түрде жазып тұрады. Ол қияметтің күнінде айтқан сөздеріміз үшін біз жауап беретін боламыз. Сондықтан да мұсылман баласы әр уақытта сөзіне ие болу қажет. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кімде-кім екі жағының ортасы мен екі бұтының ортасындығына ие болатындығына кепілдік берсе, мен ол кісілердің жәннатқа кіретіндігіне кепілдік берем деген екен. Өйткені бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға сахабалар: «Я Расулалла, ерекше немізге сақ болайық» дегенде пайғамбарымыз мұбарақ қолымен тілін ұстап, осыған сақ болыңдар деген. Сонда сахаба: «Я Расулалла, сонда біз сөйлеген сөзімізге жауап береміз ба?» деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оған: «Я, әрбір сөйлеген сөздеріңе жауап бересіңдер. Көптеген адамдардың тозаққа кіруінің басты себебі аузы, яғни сөйлеген сөзі, тілі» деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ескерткен екен. Сондықтан да бұл тіл егер дұрыс қолданбасақ, біздің басты жауымыз екен. Сондықтан да бұрынғы өткен жырау бабаларымыз: «Ойласаң мың бір пәле тілден туған, шешендер топ ішінде тілін буған. Бір адам қателікпен сөз сөйлесе, жабылып мың бір пәле соны қуған» деген. Егер де біз сол Алла тағаланың берген тілімен жақсылық айтатын болсақ, Алланы зікір ететін болсақ, пайғамбарымызға салауат айтатын болсақ, бұл біздерге сауап сыйлайды. Бұл біздердің иншалла ертең қияметтің күнінде жүзіміздің жарық, еңсеміздің биік болуына, жәннатқа кіруімізге себепкер болады. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бір хадисінде сондай сөздер бар: тілге жеңіл, мизан тарасында ауыр, жер мен көктің ортасын сауапқа толтырады дейді. Яғни субханаллахи бихамдик, субханаллахил азим деп айту дейді. Қарап тұрсақ, тілге жеңіл, айтуға оңай, бірақ Алла тағалаға сүйкімді, жер мен көктің ортасын сауапқа толтыратын, мизан тарасында ауыр сөздер екен. Ал енді бәлкім сондай сөздер бар, адам баласын өмір бойы қасіретке душар болуы мүмкін. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: адам бала сондай бір сөз айтады, сол сөздің себебімен тозақтың түбіне бірақ түседі дейді. Сондықтан да мұсылман баласы әр қашында аузына ие болу керек. Яғни жегеніне, аузынан ішіне кіргенге ие болған секілді, мұсылман баласы аузынан шыққанына да ие болу керек.
Бәлкім Алла тағаланың хикметі бір тілге екі қақпақ берген. Яғни тілімізге бір қақпақ қылған болса, ернімізді де бір қақпақ қылды. Бұл біздің тіліміздің бәлкім екі есе сақ болуымызға әсер етуі керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде былай дейді: әрдайым жақсы нәрсе айтыңыздар. Өйткені әрбір айтылған сөзге періштелер әмин деуі мүмкін. Егер айтқан сөзіңіз жақсы болса, періштелер әмин дейтін болса, ол Алланың алдында қабыл болады. Ал егер айтқан сөздеріңіз жаман болып, оған періште әмин дейтін болса, ол да Алла тағаланың алдында қабыл болуы мүмкін дейді. Сондықтан да мұсылман баласының аузынан ылғи да жылы сөз, жақсы сөздер шығуы қажет екен. Жақсы сөздер шығуы қажет екен. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде мұсылман баласы, яғни адам баласы сөйлеген сөзімен сыналады дейді. Және де мұсылман баласы ойына келген әрбір нәрсені айта бермеуі қажет. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: менің ойыма сондай нәрселер келеді, айтсам басыма келем ба деп қорқам дейді екен. Сондықтан да мұсылман баласы әр уақытта сөйлеген сөзіне ерекше мән беру керек, ерекше сақ болу керек. Және әрбір сөйлеген сөзіне жауап беретіндігін білу керек. Біздің бабамыздың 7 рет өлшеп, 1 рет кес деп айтқан сөзі бәлкім осы сөз саптауға байланысты шығар. Өйткені сөйлейтін сөзімізді біз 7 рет өлшеп, оны ой өлшеуінен өткізіп, арғы бергісін қарап, сонан кейін барып сөйлеуіміз қажет. Өйткені біздің сөйлеген сөзіміз айналамызға әсер етеді. Сондықтан да жақсы сөз бар: қалаған нәрсесін айтқан кісі қаламаған нәрсесін естиді дейді. Яғни сізге сөйлеген сөзіңіз жеңіл болғанмен өзгеге өте ауыр тиюі мүмкін. Сондықтан да бабаларымыз қылыш жарасы жазылады, сөз жарасы жазылмайды деген екен. Сондықтан да мұсылман баласы әрдайым сөзіне өте сақ болу керек. Сонымен қоса, мұсылман баласы барынша өсек айтпау керек. Өйткені өсек мұсылмандардың арасын ажырататын, бір-біріне ренжітетін, бір-біріне дұшпан қылатын, ала жылан ашпақа қылатын, жағымсыз мұсылман баласына жараспайтын қылық. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің бір хадисінде айтады: адам баласына өтірік ретінде естіген нәрсесінің барлығын айта беру жеткілікті болады дейді. Яғни естіген нәрсеңіздің барлығын айтсаңыз, яғни естіген нәрсеңізді айта беретін болсаңыз, өтірікші болуыңыз әбден мүмкін. Өйткені естіген нәрсеңіздің барлығы шындыққа жанаспауы әбден мүмкін. Сондықтан да Абай бабамыз шындық пен өтіріктің арасы 4-ақ елі деп айтқан екен. Яғни 4 ел дегеніміз құлақ пен көздің ортасына 4 елі саусақ сияды. Көзбен көргеніміз, көзімізді жеткізгеніміз көп жағдайда шындыққа жанасады. Ал енді құлақпен естігеніміздің барлығы ақиқат бола бермейді. Сондықтан да мұсылман баласы естіген нәрсесін егжей-тегжейлеп, тексеріп, оның шындығына көзін жеткізіп барып айтуы қажет екен. Сондықтан да мұсылман баласы өсектен барынша аулақ болуы қажет. Сонымен қатар ғайбат. Ғайбат дегеніміз бір мұсылман бауырының, яғни бір адамның бойында бар кемшілікті ол жоқ жерде айту. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ғайбаттан сақ болыңдар деп айтты дейді. Сонда сахабалар сұрады: "Я Расулалла, ғайбат дегеніміз не деді?" Сонда сіз мұсылман бауырыңыздың артынан айтқан кезде ол ренжитін нәрселер деп айтты дейді. Сонда айтты: "Я Расулалла, егер біз ол кісінің артынан айтып жатқан нәрсеміз ол кісінің бойында болса, ол ғайбат бола ма?" деп айтты. Сонда пайғамбарымыз: "Я, егер ол кемшілік ол бауырыңның бойында болатын болса, ол ғайбат болады" деп айтты дейді. Ал егер ол кісінің айтып жатқан кемшілігіміз бойында болмаса ше деп айтқанда, ол жала болады деп айтты дейді. Сонда қарап тұрсаңыздар, біз егер мұсылман бауырымыздың бойында бір кемшілік, ол қылық болған болса, ол бауырымызды ренжітпей, ол бауырымызға қатты емес, ретін тауып, майдалап, ақырындап, өзіне: "Бауырым, сенің осындай кемшіліктеріңді байқадым. Немесе бәлкім осындай кейбір кісілердің кемшілігі бар, сол кемшілікті түзетсе қандай жақсы болады" деп өзгеге сілтеме жасай отырып, ол бауырын ренжітпей айтатын болса, иншалла осы дұрыстырақ болады. Яғни қазақша айтқанда, қызым саған айтам, келінім сен тыңда деген секілді. Ал енді бас салып, сенің осындай кемшілігің бар деп бүкіл ел жұрттың алдында масқара қылып, оның намысын таптайтындай айтсақ, ол мұсылман бауырымыз әлбетте ренжиді. Сондықтан да ақиқаттың да айтылу жөні, тәсілі бар екен. Ал енді мақтау мәселесіне келетін болсақ, бұл да тілмен жасалатын. Я күнә болу, я болмаса сауап болуы мүмкін. Яғни бір кісінің, мұсылман бауырымыздың жақсылыққа баланатын қасиеті болса,
біз оның артынан мақтауымыз қажет. Ал бетіне мақтамауымыз қажет. Өйткені бетіне мақтаған кезде бәлкім ол кісі ыңғайсыздануы мүмкін. Бәлкім ол кісінің кейбір жағдайларда намысына тиюі мүмкін. Бәлкім сырттан көрген кісі сіздің жағымпазданып жатқаныңызды ойлап қалуы мүмкін. Сондықтан да шариғатымыз бізге, егер бір кісінің артықшылығы болса, артынан мақтаңдар, кемшілігі болса, бетіне ренжітпей айтыңдар деген. Өкінішке орай, бұл құндылық біздерде өзгеріп кеткен. Егер кемшілігі болса, артынан даттап, ғайбаттаймыз, ал егер артықшылығы болса, бетіне айтып, тіпті асыра сілтеп жібереміз. Сондықтан да ғайбат бұл шариғатымызда күнәлардың ауыры болып есептеледі. Яғни бір мұсылман бауырының етін жеген секілді күнә болып есептеледі екен. Ал кейбір жағдайларда, егер бір мұсылман бауырымызды ғайбаттаған жағдайда, біз ол бауырымыздың ертең қияметте күнәсін арқалайды екенбіз. Ал егер ол бауырымыздың күнәсін арқалай алмайтын жағдай болатын болса, біздің сауабымызды ол бауырымызға ғайбат жасағанымыз үшін тартып алуы әбден мүмкін екен. Сондықтан да мұсылман баласы өзге мұсылман бауырын еш уақытта ғайбаттамайды, өсектемейді, жамандамайды, шағыстырмайды. Ал енді қарап тұрсақ, шағыстыру, өзгені өзгеге дұшпан қылу, бұл да тілмен жасалатын күнә. Сондықтан да біз мұсылман баласы әрқашанда жақсылыққа, адам балаларын біріктіруге, адам балаларын татуластыруға барынша мән беру қажет. Өйткені жауластырмақ жаушыдан, елдестірмек елшіден дейді. Мұсылман баласын татуластыру шариғатымызда үлкен сауап болып есептеледі екен. Сондықтан да мұсылман баласы өзгені өзгеге жамандап, оны шағыстырып, бір-біріне жаман көрсететіндей мұсылман баласының бойына жағымсыз қылықтардан барынша аулақ болу қажет екен. Естілер 10 бәленің 9-ы тілден деген. Өйткені адам баласы тілімен басына бәле табады. Жауды тоқтататын тіл, дауды да тоқтататын тіл. Жауды да шақырататын тіл, дауды да өршітетін де тіл екен. Сондықтан да мұсылман баласы тіліне ие болу қажет екен. Өтірік айту, бұл мұсылман баласының барынша аулақ болуға тырысу керек болған жаман қасиет. Сондықтан да шариғатымызда өтірік айтуға тыйым салады. Өтірік айтуға ерекше тосқауыл қояды. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бір сахаба келіп, «Я Расулалла, мұсылман баласы қорқақ болуы мүмкін ба?» деп сұрады дейді. Сонда пайғамбарымыз, «Я, мұсылман баласы қорқақ болуы мүмкін» деп жауап берді дейді. Одан кейін әлгі кісі, «Я Расулалла, мұсылман баласы зина жасауы мүмкін ба?» деп сұрады дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, «Я, мүмкін, өкінішке орай» деп айтты дейді. Одан кейін сахаба, «Я Расулалла, мұсылман баласы өтірік айту мүмкін ба?» дегенде пайғамбарымыз, мұсылман баласы өтірік айтуы мүмкін емес деп жауап берді екен. Сондықтан да шыншыл болу мұсылманның қасиеті. Егер шыншыл болатын болса, оның аузынан ешқашанда өтірік шықпайтын болса, бұл кәміл адам деп есептеледі екен. Сондықтан да Алла тағала біздердің тілімізді өтірік айтудан, ғайбат айтудан, өсек айтудан, жамандық айтудан Алла тағала сақтап, бір-бірімізге деген ілтипатты арттыратын, сүйіспеншілікті арттыратын жақсы, жылы сөздер айтуды, Алла тағалаға мадақ, пайғамбарымызға салату айтуды нәсіп етсін. Алла тағала баршаларыңызға жақсылық нәсіп етсін.